melody of different instruments, a new style of an ancient music composition. The sound of the steppe is eternity, and the history will never end. Watch the program Sounds of the Great Steppe on Kazakh TV. Constantly ethno style should be sung by the throat, as we mentioned. Ushkin sings it in our band. Maksat is learning it. They sing one by one. And most of the time we use the throat singing method. Especially we use it when we sing in the middle of the rap composition. Taqdir jolu көк тайғақ, бабалар өтті елді ойлап, кеуде намыс көкті ойнап, желбірей бер көк байрақ. Taqdir jolu көк тайғақ, бабалар өтті елді ойлап, кеуде намыс көкті ойнап, желбірей бер көк байрақ. Қалағандарың сөз болса, ақтаның асыл жырымен, қазаққа осы аңдатпа, алашұлының үнімен. As we know, singing through the throat reminds us of the Siberian people, but also nomadic Kazakh people kept this song. The guys are writing a song that is a terme composition of Aktan. Aktan is the name of a warrior and folk musician. The terme composition is full of heroism spirit. An ancient version was sung on the dombra. Strong music is a percussive composition. It is a singularity of Western terme music composition. Söylөгөн sözümde taqtalı, bөгөсө бөгө тай бермейтін ол, Сарада таудың ойы ақбары. Қалағандарыңда сөз болса, мен жырлауға да құмармын. Ей, шұбалаң бұйырғай шұбармын. Қанаттай заулаймын, жанған оттай қаулаймын. Не қылған менен кер күнім ол, бұлдыраған ол таудаймын. Ек атысқан жау болса, ол арасындағы ой панамын. Шапқанатқа бой жеткісіз, жымиып жатқан ей баламын. Жоғардан аққан жайықпын, теңізге құйған аяғын. Шығыстың қатты ой желіммен, ылайлатып ой ағымын. Сөйлемеймін ай мен неге, қашаннан да мен өзім. Саржақ туған ай баламын ай, сөйлесем сөзді таламын. Көпшілік сөйлеп дегенде, кідірмеймін ау жел сөзге. Алдыңа төгіп ей саламын, қаумалап халқым келгесін. Желдетпен тобан ай желсізді ай, көрінбейін ай бекер жерім. Менің де айтқан ау сөздерім, таңдайыңа ой татымас We would like to write this composition to the ethno-krump music. As a dark-skinned people dance on emotional dance krump, many American and Western people love this music. This music style also came to Kazakhstan. We decided a Kazakh terme composition will be good if we add it as an ethno-krump composition. Ақтан Керейұлы бабамыздың өзін-өзі сипаттауы, өзін-өзін жаңағы шапқан атпен. In this composition, Aktan Keri-uli, our ancestor, described himself. He compared himself with the running of a horse or with fire as he found a different comparison. In ancient times, the warrior introduced himself during the battle. There are no emotions. We added rap to this composition as our purpose was to produce modern music. Арасына рэп қосып дегенде сондай бір бағытта мақсатымыз әлдеқайда заманауи түрінде шығару және де бейнебаянның түсірілуі кезеңі өте қызық болды. Constantly a video clip of the composition was interesting. The weather was cold.
First of all, we filmed and then we saw actions of the stuntmen and action of the horse. And we liked our video clip and thought people will also like it. Өзіміз ойлағандай, елдің көңілінен шығатын кәдімгі бір бейнебаян болды. The guys of the band Alash Uli is not only a singer but also have mastered several musical instruments, and the main instrument is the dombra. The music Ugay Ay was produced from the Q composition. The song Ugay Ay is close to the folk composition for young and old people. An old person can be impressed by the song's words. For young people, the song's words will give advice. The singularity of the song is in a rap style is not a quiet one. Жұрттың балалары қайда барады, саналы сарқылған баралы. Аруларым қайда, кең даламыздың ер маралы, бағалы. Кейбір сұлуларды көрген кезде намыс алауы жанады, жанымыз жаралы. Kazakh еді қайсар тұғырлы, білімді халқым қандай бүгінгі. Қолдарымыз құтты, жүректері түкті білдікті, тұлымды. Қыздарымыз біздің инабатты сұлу қылықты, борымды, ұмытпаңдар тілімді. Енді әні ең бірінші қайырмасы дайын болды. Subsequently, the chorus was ready first of all, as, "Hey, Ugay, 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 stay as my song, yow." And we thought when Uskin started to produce the chorus, we decided it should be a light song that should not bring people heavy thoughts. Жеңіл ән болады деп ойладық. Сөзімді тыңда, сөйлейін мен халқым, данышпан ақын, абай атам хәкім. Демеп педі өлеңге таласады әркім, ерліктің дастаны, қазақтың жастары, есіңнен шықпасын, дәстүрдің салтың. Жүректерің соқсын, жерімді белімді бір, батыс деп адаспай, бабаң жүрген жолмен жүр, құлақ сал жырға, ермегі күйле, дініңді біл, ана тіліңде сөйле, қазақтың әнін тыңда, қазақша биле. Әнім болып қалсаң жау,
музыкалык әрлеу жагы бир оңойго сокпойт, өйткөнү бул биздин стилде. It was not easy to make arrangements to the song's music. As If We Sing It in Our Style was a time when it took a half year to produce the composition. We think a lot. Will people like the song or not, and what will the future of the song be? And for us, it is a difficult process to produce the composition. Одан кийин өзүбүздүн оюбуздан чыккан сол әннин жалпы барысынын кийинки болашагынын кандай болуу экен, сол жагын баары жагын төрт кубуласын ойлоп отуруп чыгаратындыктан бул өтө кыйындыкка согат. Аңсаған бабам, аңсаған едім, бостандық еді ол асыл арманым. Елім менің аңсаған, тас бұғаудан бостаған, құтты болсын отауың берік болсын The composition My Country is full of national spirit. The words of the songs were written by our president Nursultan Nazarbayev, and music was written by folk singer Bekbolat Tiliukhanov. The song is about the independence of our nation. Сіңген бұлдалым қымбатсың маған, береке бірлік қамалдың базу, ұрпаққа мәңгі тіл қатшы далам. Күйінсін жауын, сүйінсін досым, жиылсын қауым, қойылсын көшім. Ертеңің үшін аянбай едім, ояншы елім, жиылсын есім. Ұрпақ үшін, ел үшін, ата мекен жер үшін, берекең мен бірлігің таси берсін Ұрпақ үшін, ел үшін, ата мекен жер үшін, берекең мен бірлігің таси берсін Ұрпақ үшін, ел үшін, ата мекен жер үшін, берекең мен бірлігің аңсаған, тас бұғаудан босаған. Елім менің аңсаған, тас бұғаудан босаған. Әннің авторы, композитор Бекболат ағамыздың өзі айтады, бұл әнді жазған кезде расымен де осы. The author of the song has shared his opinions as he wrote it as an anthem, which shows our independence and free spirit. There are a lot of Kazakh music schools, as Arka, Sir, Jitisu, and Western schools. The song has deep meaning as it covers all these schools. Subsequently, Kazakh music was kept here, which will stay at the heart of our people. Сырдыкі бүкіл мектептерді қамтып отырып, арнайы сол жақтың дәстүрлі әндеріне үңіліп отырып жазылған ән болғандықтан да бұның орны ерекше зор. Себебі жаңағы гармония қуалап, нота қуалап, жаңағы саз қуалап кеткендік емес, бұл жерде кәдімгі қазақы әуезді қуалағандықтан бұл жерде расымен жүректі жұлып алатын кәдімгідей бір ерекше ән деп айтамыз.